Бурак Өзчивитті көпшілік мінсіз жар, үлгілі әке және Түркияның ең сүйікті актері ретінде таниды. Бірақ оның өмірінде жанкүйерлер біле бермейтін даулы оқиғалар аз емес. Болашақ жарына қатысты махаббат үшбұрышы, атақты әншіні бұғаттауы, қомақты гонорар үшін жеке кештерге қатысуы, Османнан кетуі және қайырымдылыққа байланысты дау. Бүгін Бурак Өзчивиттің ең көп талқыланған былықтарын бірге қараймыз. Қазір Бурак пен Фахрия Evcenді Түркиядағы ең үлгілі жұптардың бірі деп есептейді. Бірақ олардың махаббаты ертегідей басталған жоқ. Сол кезде Бурак кәсіпкердің қызы Джейлан Чапамен кездесіп жүрген. Дәл сол уақытта ол Фахрия Evcenмен де жақын араласа бастағаны туралы ақпараттар тарады. Біраз уақыт бойы актердің екі қызбен қатар сөйлескені әлеуметтік желілерде қызу талқыланды. Жанкүйерлер тіпті біреуін таңда деп талап еткен еді. Ақыры Бурак Фахрияны таңдады. Бірақ көпшілік әлі күнге дейін бұл қарым-қатынас шынайы сезімнен басталды ма, әлде сатқындық болды ма деп талқылап келеді. Келесі қызық оқиға Ресей жұлдызы Ольга Бузовамен байланысты. Бақта тараған мәліметтерге сәйкес, Бузова актерге әлеуметтік желіде жиі хат жазған. Ал Бурак бұған жауап берудің орнына оны бірден бұғаттап тастаған деген ақпарат шықты. Бұл жаңалық біраз уақыт бойы әлеуметтік желілерде қызу талқыланды. Соңғы жылдары Бурактың ең көп сыналған әрекеттерінің бірі шетелдердегі ақылы кездесулер. Әсіресе Қазақстан, Өзбекстан және басқа тмд елдеріне жиі барып, жеке кештерге, веб-кешкі астарға және жабық іс-шараларға қатысатыны бірнеше рет талқыланды. Ұйымдастырушылар оның тек келуінің өзі үшін қомақты қаражат төлейтіні айтылады. Бұған қоса ұшақ, қонақ үй, күзет қызметі де толық ұйымдастырылады. Қазақстанда да оның ұлттық дәстүр өткізілген жеке мерекеге арнайы қонақ ретінде келгені қызу талқыланған болатын. Біреулер мұны қалыпты коммерциялық жұмыс десе, енді біреулер Бурак ақша үшін кез келген кешке бара береді деп сынады. Көпшілік біле бермейтін тағы бір дау Энгин Алтанмен байланысты. Бурак кезінде Ертұғырыл сериалындағы басты рөлге үміткер болғаны айтылады. Бірақ рөл Энгин Алтанға бұйырды. Кейін бақта екі актердің арасы суып кеткені туралы түрлі ақпараттар шықты. Тіпті олар бір жерде кездескенде бір-бірімен амандаспады деген әңгімелер де тарады. Бір кезде ирандық арулардың бірі әрі Мис Салем байқауына қатысушы Махлакха Джабери Буракқа деген сүйіспеншілігін әлеуметтік желіде ашық білдірген болатын. Бірақ алғыс айтудың орнына актер оны бұғаттап тастағаны туралы ақпарат тарады. Осыдан кейін модель өкініш білдіріп, бұрынғыдай актерге таңданбайтынын жазған еді. 2025 жылы жанкүйерлерді таңғалдырған тағы бір жаңалық шықты. Бірнеше бақта Бурактың құрылыс Осман жобасынан гонорар мәселесіне байланысты кеткені жазылды. Яғни актер жалақысын көтеруді қалаған, бірақ продюсерлер келіспеген. Ең қатты талқыланған оқиғалардың бірі қайырымдылық мәселесі. Әлеуметтік желілерде жарияланған мәліметтерге сәйкес, ауыр дертке шалдыққан балаларға көмек көрсететін қор актерден жарнамалық роликке қатысуын сұраған. Алайда Бурактың тарапы бұл жұмыс үшін үлкен гонорар сұрады деген ақпарат кеңінен тарады. Осы оқиғадан кейін желіде қайырымдылықтан да ақша табуға бола ма деген пікірталас басталды. Соңғы уақытта тағы бір тақырып қызу талқыланып жатыр. Бурак пен Фахриенің екі ұлына Instagram парақшалары ашылып, онда түрлі жарнамалар шыға бастады. Кейбір желі қолданушылары актер балаларының танымалдығын коммерциялық мақсатта пайдаланып жатыр деп сынаса, басқалары мұнда тұрған ештеңе жоқ дейді. Міне, Бурак Өзчивиттің айналасында ең көп талқыланған даулы оқиғалар осылар. Кейбірі ресми расталмаған, кейбірі тек бақ пен әлеуметтік желілерде кеңінен талқыланған ақпараттар. Ал сіздің ойыңыз қандай? Бурак шынымен мінсіз отбасы азаматы ма, әлде оның көпшілік біле бермейтін екінші қыры бар ма? Пікіріңізді міндетті түрде жазыңыз.